Арнамызға жаңадан қосылған көрермендер болса, қайырлы таң дейміз. Бүгінгі біздің бағдарламамыз ұлық айда игі іс атқарсақ деп жатырмыз. Жалпы ережеп айында қандай игі іс атқарар едіңіз деген сауалды құрметті көрермендер, біз сіздерге жолдаймыз. 222-333 біздің байланыс телефондарымыз. Ал бүгін біздің студиямызда қонағымыз бар, әдеттегідей Ақтөбе облыстық Нұрғасыр мешітінің наиб имамы, дінтанушы Нұрлыбек Шакизадаұлы келіп отыр. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Енді осы ұлық ай туралы енді көбісінің білмейтіні бізге мәлім болып жатыр. Кешеден бері біз сауалнама жүргізген болатынбыз. Жалпы ережеп айы өзге айлардан қалай ерекшеленеді? Толығырақ айтып кетсеңіз. Бисмилла рахмана рахим. Әуелі бүгін қасиетті жұма мұбарак болсын. Жаратқан Алла халқымыздың жасаған дұға тілектерін, мінәжаттарын қабыл етсін иншалла. Жалпы Алла тағаланың 12 айы да, жылы да, күні де барлығы Алла тағаланың жаратқаны. Бірақ кейбір айлар мен кейбір күндерді, түндерді Алла тағала ерекше қылып, берекелі қылып, қасиетті қылып жаратқан. Соның ішінде осы ережеп айын айтуға болады. Бұл ережеп айы жалпы берекелі ай, қасиетті ай. Бұл айда айтулы оқиғалар болған. Мысалға Мұхаммед пайғамбарымыздың миғаражға, яғни жеті қат көкке көтерілген оқиғасы осы айда болған. Және осы айда біздің мұсылман қауымының оқитын 5 уақыт намазы осы айда парз етілді. Жалпы Мұхаммед пайғамбарымыздың үмметіне біздерге сыйлық ретінде осы айда берілді. Және Мұхаммед пайғамбарымызға дейінгі заманда да осы жалпы сол 4 ай жалпы харам айлар болып есептелген. Құран аятында өтеді бұл. Жалпы сол айда, сол айларда соғысуға, жанжалдасуға, қастандық істеуге, қарақшылық жасауға тыйым салған ай. Соның бірі осы ережеп айы мысалы. Және де осы ережеп айында осы ережеп айы кіріп келген кезде Мұхаммед пайғамбарымыз дұға жасаған. Я Алла тағала осы ережеп айында және Шағбан айында, яғни ережеп айынан кейінгі айда бізге береке бере көр. Осы айларды берекелі қыла көр және Рамазан айына аман сау жеткізе көр деп біздің пайғамбарымыз естеген осы ережеп айын атап тұрып ерекшелеп айтқан. Және де осы ережеп айында жалпы Мұхаммед пайғамбарымыз біз үлгі тұтуымыз керек. Мұхаммед пайғамбарымыздың сөзін, істерін, оның айтқан сөздеріне, істеген істеріне біз құлақ асатын болсақ, оны істейтін болсақ, бізге сауап болады. Біздің Мұхаммед үмметінде міндеті сол. Сол демекші Мұхаммед пайғамбарымыз осы айларда құлшылықтарын көбейткен, намаздарын, оразаларын мысалға. Яғни бұны ғұлама ғалымдарымыз ашықтаған кезде басты себеп дейді, осы ережеп айы, одан кейін Шағбан айы бар, одан кейін Рамазан айы келеді. Құдай қаласа, мінекей шамамен 36 күн қалды Рамазан айына. Осы Рамазан айына пайғамбарымыз осы айларды ораза ұстау арқылы, құлшылықтарын көбейту арқылы, арттыру арқылы дайындалған деп ғұлама ғалымдарымыз осыны ашықтайды. Жалпы өзіңіз айтып жатсыз, енді ережеп айында ораза ұстауға болады деп, сол ережеп айында ораза ұстаудың маңыздылығы туралы айтып кетсеңіз. Жалпы ораза қасиетті құлшылық. Бұл ұлық құлшылық. Сауап өте көп, адамға пайдасы өте көп. Басқа айларда да жалпы Мұхаммед пайғамбарымыз ораза ұстаған. Мысалға дүйсенбі күні, бейсенбі күндер ораза ұстаған. Білесіздер, айлардың сұлтаны болған Рамазан айында бұл ораза ұстау, 30 күн ораза ұстау парыз міндет. Ал енді осы ережеп сияқты, Шағбан айлар сияқты айларда ораза ұстау тағы да оның артықшылығы бар. Себебі бұны қайдан біз білеміз? Мұхаммед пайғамбарымыздың өміріне қараймыз. Сол өмірінде қарасақ, мысалға пайғамбарымыздың Абдулла ибн Аббас дейтін сахабасы бар. Сол кісі айтады, біз дейді, кейбір жылдары дейді осы ережеп айы келген кезде Мұхаммед пайғамбарымызды ораза ұстап жүргенін көреміз дейді да. Соншалықты көп ораза ұстайтындығын, сонда күнде ораза ұстай ма деп біз ойлайтын деп дейді да. Соншалық көп ұстайтындығы. Бірақ кейбір жылдары дейді ішіп жегенін көреміз дейді да. Сөйтіп ешбір сол ережеп айында ораза ұстамайтын шығар деп ойлаймыз дейді да. Бұл не деген сөз? Пайғамбарымыз сұрам, кейде ораза ұстаған, кейде ораза ұстамаған деп айтуымызға болады. Жалпы осы пайғамбарымыз хадисіне қарай отырып, осы ережеп айында мысалы ораза ұстаудың артықшылығын, оның сауабының бар екендігін біз аңғарамыз. Демек, біз осы ережеп айында жаңағы пайғамбарымыздың осы ережеп ай кірген кезде мысалға
осы айда бізге береке бере көр деген дұғаның ішіне мысалға талай нәрсені кіргізуге болады. Біздің істеген жақсылықтарымызды, сауапты амалдарымызды, намазымызды және оразамызды мысалға. Яғни бұл не деген сөз? Пайғамбарымыздың дұғасы бар арнайы. Сіз осы айда ораза ұстайтын болсаңыз, пайғамбарымыздың дұғасына сіздің неңіз сәйкес келетін болса, сол айдағы ұстаған оразаңыздың берекесі артады деген сөз деп жорамалдауымызға болады да. Олай болса, осы айда мінекей әлде де бір апта біздің уақытымыз бар, осы әлде де ораза ұстауымызға болады осы айда. Енді ереже бойынша қасиетті түндер бар екен. Сол түндерде әдеттегідей таңға дейін ұйықтамай дұға қылған қанша уақыт тұрыс? Жалпы белгілі бір осы ереже айында белгілі бір күн намаз оқитын арнайы намаздың түрі, сипаты немесе сол белгілі бір күн бар ораза ұстайтын деген ұғым жоқ. Бірақ осы Мираж түні деп жатырмыз. Сол Мираж түні, яғни пайғамбарымыздың қасиетті мына Қағбаның орналасқан Мекке қаласынан қазіргі Құдыс дейміз, Иерусалимдегі Мәсжидул Ақса қасиетті мешіттердің бірі, сол жаққа сапар шегіп, ол жақтан 7 қат аспанға Алла Тағалаға көтерілуі оқиғасы осыған байланысты ораза ұстау пайғамбарымыз тарапынан айтылған. Яғни осы күні мысалға ғұлама ғалымдарымыз да бұны жеткізген біздерге осы оқиғаның құрметіне, осы оқиғаны еске алып мысалға сол күні Мираж күні ораза ұстап мысалға түнін құлшылықпен өткізуге болады. Бірақ бұл міндет емес. Маңызды болған мәселе сол Мираж түні не үшін пайғамбарымыз аспанға көтерілді, не үшін парыз мысалға намаз бізге берілді сол айлар сол күні мысалға. Яғни сол күннің түннің маңыздылығын көбірек ойлануымыз керек. Мысалға сол түні жер бетінде мысалға қанша пайғамбар болса, соның ішінде ең басты мысалға адам пайғамбар, мысалға Ибрахим пайғамбар, Нух пайғамбар, Муса пайғамбар, Иса пайғамбар сияқты пайғамбарлар мен Мұхаммед пайғамбарымыз жолығады мысалға, олармен тілдеседі. Осы іспеттес оқиғаларды оқуымыз керек, сол түні көбірек пікірлеуіміз керек. Сонда біздің әрі біліміміз де артады, иманымыз да күшейеді. Енді ереже айы қайырымдылық айы деп жатырмыз ғой. Қазіргі таңда Ақтөбедегі болып жатқан ең басты мәселені білеміз. Қазіргі таңда көптеген тұрғындарымыз енді су тасқынының кесірінен баспанасыз қалып жатыр. Сол мәселеде мысалы қазіргі таңда естіп жатыр Нұрғасыр мешіті жанынан арнайы қор ашылған Ақтөбе Асар деген. Сол жалпы өздеріңіз қандай көмек көрсетіп жатсыздар мұқтаж жандарға? Енді әуелі осы топан судан зардап шеккен біздің ақтөбелік тұрғындарға Алладан жеңілдік сұраймыз, сабыр сұраймыз, Алла да сабыр берсін. Енді айту оңай әрине, бірақ Алла Тағаланың үлкен сынағы бұған біз сабыр етуіміз керек, бәрі Алладан деп сенуіміз керек. Әрине біздің ел басшыларымыз да, облыс басшыларымыз да, Алла разы болсын, өздері халықтың арасында барып, сөйлесіп, тілдесіп, қолынан келгенше жерден беріп жатыр. Бұл табиғаттың апаты қайдан келетін, қашан келетін біз білмейміз. Сондықтан да бұған сабырмен, түсінікпен қарау керек деп ойлаймын. Осы тұрғыда біздің бас имамымыз, осы Ақтөбе облысының өкілі имамы Төлеби Оспан бастаған топ, жалпы қалалық мешіттің имамдары, бас имамдары барлығы жұмылып Ақтөбе Асары деп қайырымдылық акциясын ұйымдастырды. Қазір міне 4 күн болды, 4-ші күн. Дәл қазіргі уақытта Алланың жәрдемімен біз 98 жанұяға жәрдем беріп үлгердік. 844 килограмм азық түлік, оның ішінде киім кешектері бар. Және осы қаладағы жаңағы осы зардап шеккен тұрғындардың сол тұрып жатқан жерлері қазір 15-ші мектеп, орта мектеп, 61-ші, 40-ші мектептерге барып, ол жерге де біздің осы жаңағы қайырымдылық акциясын ұйымдастырып жүрген ағаларымыз, апаларымыз, Алла разы болсын осы кісілерге, халықтың жаңағы жинап берген азық түлігін ақшалай да, азық түлікпен киімдермен соны жеткізіп, сол жақта 244 килограмм азық түлік апарылды, жеткізілді сол жерге. Енді оның арасында осы арнайы комиссия құрылған болатын, сол арнайы комиссияның шешімімен оның барлығы құжатты түрде осы қалалық тұрғындардың ішінде неше түрлі әйтеуір біреуі бай болсын, кедей болсын, барын жаңағы әкеліп беріп жатыр. Оған да көп болып жатырмыз. Сол мешіттің ішінде сол жаңағы зардап шеккен кісілер келген кезде сол комиссияның көзінше, халықтың көзінше де жаңағы ақшалай да жаңағы жәрдем беріп жатқан кісілерге де көп болып жатырмыз. Жалпы дініміз қайырымдылыққа бұйырады.
бұл үлкен ұғым, үлкен құлшылық. Иә, Алла Тағала айтады, кімде кім дейді, титтей де шаңның тозаңындай да жақсылық істейтін болса, соның ақысын, соның қарсылығын берем дейді Алла Тағала. Олай болса, біз нағыз жанашыр адам осында қиыншылық келген кезде қол ұшын созады. Әрине, оның ішінде қазақ халқы да жалпы өте жомарт халық, жалпы жетімді де жесірді де бос қалдырмайтын, қолынан келгенше жерден беретін біз халықпыз да. Себебі біз мұсылман халықпыз, өзіміздің Алла Тағаламызға табиғатымызды берген сондай бір кеңдігіміз бар. Абай атамыз айтады ғой, кең болсаң кем болмайсың деп. Олай болса, осы айда әсіресе біз қазір мінекей берекелі айлар, Ережеп айы, Шабан айы келе жатыр, қолдан келгенше жерден беруіміз керек. Енді осы орайда бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тілдесіп көрелік. Қайырлы таң. Алло, саламатсыз ба? Қайырлы таң. Саламатсыз ба? Қайырлы таң. Аты жөніңіз? Бектемір деген ағам. Бектемір аға. Алло, мен мына қонаққа бір сұрақ қояйын деп едім. Мархабат. Мынау енді Ережеп айы енді оразада жақындап қалды ғой, бір айдан бір айдай уақыт қалды. Осы ораза енді 30 күн ораза ғой, 30 күн толық ұстау керек дегенде, осыны басында 3 күн, аяғында 3 күн ұстайды, ортасында 3 күн дейді. Соның қандай дұрыс сол, бұрын мен осы естіген нәрсем ол еш уақытта. Біздің уақытымызда ораза ұстайды, ұстамаса екі ұстан ауырған уақытта, жолға сапарға шыққан уақытта Алла Тағала өзі ұстап береді дейді ұстамауға. Ал осының жауабын айтып жіберсеңіз рахмет сіздерге. Рахмет сауалыңызға. Жақсы. Жалпы бұл түсінген бойынша Рамазан айына қатысты сұрақ қойды ғой деймін. Бір сөзім айтқан кезде бұл дұрыс нәрсе емес. Рамазан айы басқа айлардың айттық жаңа 12 айдың сұлтаны деп. 30 күн болса 30 күн, кейде 29 күн болып келеді. Сол 30 күн бойы ораза ұстау, ауыз бекіту парыз. Бұл міндет. Бұның басында, ортасында, аяғында ұстаса жеткілікті болады деген бұл жаңсақ пікір, дұрыс емес пікір. Яғни Алла Тағала 30 күн деген болса, біз 30 күн ұстауымыз керек. Және де Мұхаммед пайғамбарымыз бұны бізге көрсеткен, үйреткен бізге. Пайғамбар сосалам кей жылы 30 күн ұстаған, кей жылы 29 күн ұстаған. Бұл сол айдың жаңағы есептелуіне байланысты. Олай болса, басқа айларда мысалға осылай істеуге болады. Бірақ оны да біздің дініміз міндеттемейді. Бірақ сіз Алланың ризалығы үшін басқа мысалға Ережеп айында, Шабан айында мысалға ең болмаса басында бір ұстайын, ортасында бір ұстайын, соңында бір ұстайын деп ниет етсеңіз, иншалла ниетіңіз қабыл болады. Себебі Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан, әрбір амал ниетке байланысты деген. Алла Тағала сендердің түр әлпеттеріңе, сендердің байлықтарыңа қарамайды, сендердің жүректеріңе және амалдарыңа қарайды деген мысал басқа аятта. Демек, біздің ниетіміз маңызды бұл жерде. Бірақ бұл Рамазан айына қатысты бұны істеуімізге болмайды. Рамазан айының өзінің есебі, өзінің күндері бар. Яғни 30 күн ұстауымыз керек. Ал Нұрлыбек Шахизадаұлы, енді осы бүгінгі біздің бағдарламамызға келіп, арнайы қонақ болғаныңызға көп-көп алғысымызды білдіреміз. Алдағы осы жұмыстарыңызға тек қана табыс тілейміз. Рахмет, сіздерге де рахмет. Ал біз көрермендерімізбен қоштаспаймыз. Бастаған үзілістен кейін қайта жолығатын боламыз.